Сәлем, достар! Сіздермен бірге Нукуна KZ. Бізде бүгін жаңа сериал. Сериалымыздың аты «Отбасымен бірге қорқынышты демалыс» деп аталады. Ал енді біз бастаймыз. Туф, әйтеуірге жеттік қой. Нан кім балмұздақ жейді? Мен. Мен де. Ербол, жейсің ба? Иә. Аха, қазір. Мына ақшаға тиісуші болмаңдар, балмұздақ Ойбай, алып келемін. 1000 теңге ғой мынау, миллионнан асқан деген бұл. Кеше неден алып келдік ой, жұмыстан айлық түскен, содан паркке бара жатырмыз. Ойлаған адамдар қорқынышты екен ғой. Тірі ма өзі, өлі ма? Апай, апай! Ау, жаным, қарағым, үш балмұздақ бересіз бе? Мхм, қазір. Мхм, мынаған, өзіңе, мынаған сала бер. Так, мынау мынаған, мынау мынаған. Аха, сау болыңыз, апай. Апай, мына жаққа демалуға бола ма? Е, сен не, балмұздағын жеп отырған несі? Мә, білесіңдер ма, ана жерде бір біреуші балмұздағын уже жеп болдың ба? Иә. Қаным асып кеткенде. Істеп И қойған. потом мына жерге мынандайлар, аналарға, и сендерде сдача қалды, сондықтан осындайлар не келді. Рахмет, апай. Оқасы жоқ. Туф, мына жерде пісіретін бір бәле бар ма? Бар, бар, бар. Пісіріңдер, кәуап бар, шашлык бар. Сасик, мына сасикті қосайды. Түнде пү, сінде паникті астында. Так, достар, түн батады. Келіңдер, отқа қақтап пісіріп жейік. Болдық, жеп біттік. Қарақтар, мен кеттім үйіме. Неге апай асығып кетті, білмеймін. Түнде мына істе бүү сөйтіп. Ана жерден қандай дыбыс шықты? Мен барып көріп келейін да, мен барып. Жарайды, барып көріп кел. Мен басқа. Ойбай, иә, иә, қастым, қастым, ойбай. Ана, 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 ус, ус, нәрсені деп атыл. Тез, тез қашайық. Қасатын сет жоқ қой. Не істейміз? Ана, ана. Түнде мына қыз ұйықтап қалады қорққаннан. Мынау да ұйықтап қалады. Неше? Бұл да ұйықтап қалады. Осылайша мынау сыймай қалады, сондықтан тұрып ұйықтайды. Жоқ, жоқ, бұл күзетеді. Мына жақтағы қорқынышты адам мынау келеді бүгін, ал ертең мынау келеді, үшінші күні нағыз ужасный келеді. У-у-у! О, қаққа тығыламын, судың ішіне тығылайын. Аналар отбасын алып, бұлар отбасын алып өткендер, суға тығылайық. Анау потом қазір бізді Мына алып кетеді. Андап қалып болады. Кім? Ана, ана, мына бір қопсық бүгін кетіні біледі. Бесатқа. О, неге ешкім жоқ? Қасып кетті. Сіп қойды. Жар деп бұны жеп қояды. Уа, а, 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 а. Ана, тоқта, тоқта. Бас. Не. Тек мынаған ғана істелінеді екен, только осы ғой адам. Мен бір адам өлтірдім, адам жеп қойдым. Ой, молодец деп таң атады. Е, түнде біз суда. Мына ше, мына қызы жаурайды. Тез шығайық судан! Көмектесіңдер! Тоқтасай, көмектесіңдер! Қазы балам, қазы балам. Көмектесіңдер! Мынау суға түссе, бірден батып кетеді, сол үшін маған жібереді. Маған мін. Жоқ, жүзе алмаймын, міне алмаймын, көмектесіңдер! Мына бала келсін. Көмектесіңдер! Бері кел, қызым. Болды, бір жерде тұрмын, потом қазір басқа жерге барсам. О, пингвинді жіберейік, құтқарушы пингвин бар. Пингвин, мынау мен бар. Мынаған тоқта, бұнымен емес, мынаған, мынаған мін, бар. Отыр, кел, отыр. Жоқ, отыр деймін. Потом қазір, қазір толқын келеді. Жарайды. Мен қазір барамын. Уф. Мен ұйықтаймын. Ұйықтайды. Иә, түнде білмес, осы сатам кеттік қой. Иә. Су ішіп алайыншы. Ә, біз түнде Бірінші күніміз кетті. Енді 2 күннен кейін бұл жерден қашып құтылмасақ, бітті тебейік. Иә. Менде бесікпен қашатын соспа бала болсын. Бірақ ол үшін түнде қашу керек. Андай құбыжықтардан, құбыжықтар тура мынау фонарик тұрған жерге келгенде қашу керек. Олар сақты көсе көстелерсет, олар фанфея сақты көс, сақ көсе, олар соғалып кетеді екен. Бірақ біз жарықты түнде қалай жағамыз? Батай. Біз түн фонарикті қалай жағамыз? Түнде біз ұйықтаймыз ғой. Білмеймін, тығып, біз бесікке тығып ұйықтау керекпіз. Маған қарным ашты. Балмұздақтың апай келді. Ойбай, түнде кетіп қалу керек сағат 9-дан асқанда. Аналар түнде қалай ұмытты. Білесіңдер ма, түн бола салысымен сендер менімен қашыңдар. Иә, апай, сізбен қашамыз. Неге? Несін? Неге? Дегенде видео аяқталады.